көрермендер, бизнес уақыты бағдарламасына қош келдіңіздер. Енді бүгін біздің бағдарламада өзіміз айтқандай осы Түркістан облысының ірі, шағын және орта бизнеспен айналысатын осы біздің үлгілі кәсіпкерлерді осы біздің студиямызда қонаққа шақырып, сөйтіп әрине кәсіпкерліктің шешіліп жатқанда, шешілмей жатқанда мәселелері өте көп. Сондықтан да бүгін біздің студиямызда жас кәсіпкерлердің қатарынан жас кәсіпкерлікті енді қазір өте маңызды болып жатыр. Сондықтан да әйгерім Серікбайқызы Нұманова, Айкафуд кондитерлік фабриканың өзі жетекшісі, соның құрылтайшысы. Сондықтан да өздеріңіз жеке бизнес құтты болсын, керемет. Осы кісіні бүгін өзіміздің студиямызға шақырып, жақсы бір сұхбат жасасақ деген сіздерге, құрметті телекөрермендер, ертең күні үлгі болатын, жақсы тәжірибе болатындай. Сондықтан да біздің теледидардан алыс кетпеңіздер, толығымен бүгінгі бағдарламаны көріңіздер. Ал құрметті Айгерім ханым, енді өзіңіз жас кәсіпкерлік қатарына қосылыпсыз, сол кәсіпкерлікпен бірнеше жылдан бері айналысып келе жатырсыз. Әрине, мынау Қазақстанда соңғы жылдары, әсіресе соңғы 5 жылда статистика бойынша жас кәсіпкерліктің саны көбейіп жатыр, жас кәсіпкерлердің саны көбейіп жатыр. Ол деген өте қуанышты мәселе, өйткені жастар осы кәсіпкерлікке деген сенімділік білдіріп, өздерінің мынау жан-жақты творчестволық потенциалын ашып деген сияқты сондай бір жақсы жолға түсіп жатыр. Былай статистикамен қарасақ, жыл сайын сол бір 32-38-40% кәсіпкерлердің саны осы жалпы кәсіпкерлердің ішінен осы жас кәсіпкерлердің саны көбеюде. Әрине, бұл жерде мемлекеттің тарапынан да көптеген қолдау бағдарламалары болып жатыр, соның қатарында жас кәсіпкерлерді де қолдау. Енді өзіңіз осы қағаз жүзінде айтқан, теория жүзінде айтқан ол бір, ал практика жүзінде өмірлік тәжірибеде қалай болады екен, шын мәнінде кәсіпкер болу оңай ма, оңай емес па деген сияқты сондай мәселелерді бізге айтып шықсаңыз. Ең бастысы, осы кәсіпкерлікті бастаған кезде жасыңыз қаншада болды, және бүгін жасыңыз қаншада, сонымен неден бастадыңыз, қалай бастадыңыз, осындай ақылды ойды кім басында түрткі болып, кімнің үлгісіне осындай сүйеніп, қорықпай осы кәсіпкерлікке алғаш қадамдарыңызды бастыңыз, сол туралы айтып берсеңіз. Қош көрдік, шақыртуларыңыз үшін рахмет. Кәсіпті сырттан бүйтіп қарасаң, біреудің жасап отқан кәсібін қарасаң, бір оңай сияқты алып бәрін сатып тез байып кеткен сияқты көрінеді ғой. Бірақ оның артындағы қаншама қиыншылық бар, қаншама еңбек бар, ұйқысыз түндер, күлкісіз күндер болады. Соның барлығын енді жаймен деп сіздің сұрағыңызға қарай айта берейік. Айта беріңіз. Бүгін бұл кәсіпті бастаған кезде жасым 27-те болды. 2019 жылы жаймен деп енді жаңағы облыс болған жылы сол кезде не бір өзімнің бір жеке нәрсемді қалап, жеке өзімнің ісімді қалап бастаған идея болатын. Ол кезде менде үшінші балама декреттік демалыста үйде отырған кезімде бастадым. Сол 2019-да ең алғашқы мен полуфабрикат, яғни жартылай өнімдерді сатамын деп инстаграмма, өзім жеке инстаграмма шығарып қойған кезім болған. Содан бастап, Аллаға шүкір, қазір күнге дейін клиент санымыз да артты, және ол кезде бір өзім бастасам, қазір 36-ға жуық командамда қыздар бар. Сол кісілермен бірге кәсіпті бір пельмен емес, қазір 200-ден астам өнім шығарып жұмыс жасап жатырмыз. Басында пельменнен бастадыңыз? Неге пельмен? Мен банк саласында менеджер болып жұмыс жасадым. Сол кезде түнгі сағат 8-де қайтамыз, жаңағы отчеттің бәрін жауып бітемін дегенше 8 болады. 8-де үйге келіп тамақ істеймін дегенше балдарға үлгермейсің, ұйықтап қалады, жолдасыңнан ұрыс естіп аласың. Сол нәрседен, ситуациядан шығу үшін мен пельмен, манты, нарын сияқтыларды бүгіп түйіп морозильникке сақтап қойып, кешкі 8-де келген кезде алып дайындап жіберіп, тамағым да дайын, міне жұмысым істей берейінші деген сияқты ситуациядан шығып жүрдім. Үшінші балама жаңағы декреттік демалыс кезінде
енді жаңа энергиямыз көп, әйел кісіміз ғой, енді бәріне үлгеруіміз керек, бәрін істеуіміз керек. Үйде отырғымыз келмейді. Сол кезде жаңағы пельмендерді жұмыстағы қыздар сұрай бастады. Сен үйде бар еді ғой, мен үлгермей отырып бере салшы деген сияқты. Сол бірінші идея содан басталды менде. Және Instagram сұранысқа ұсыныс деп отырды. Иә, сұраныс болды. Ең бірінші сол өзімнің үйге деп түйіп қойған пельмендерімді жұмыстағы қыздар, сенде артық болушы еді ғой, бер, бүгін үлгермей жатырмын, қонақ кеп қалды деген сияқты алып кетіп жүрді. Кейін Instagram-ды ашсам, сол кезде ең хит болып жатқан кәсіптің түрі. Бірақ Түркістанда жоқ, Шымкент, Алматы қалаларында осындай үйде отырған аналар, үйде отырып ақша тапқым келсе 990 теңгеге осы мастер-класс сатып ал деген сияқты полуфабрикаттың мастер-класстары шығып кетті. Қарайым, бір оқтау, бір стол, бір фарш болды, артық ештеңе керек емес. Сонымен ақыр өзім жасап жүрген нәрсе неге жасамасқа деп, сол идея сол кезде сол үйде отырып соны жасап көрдім. Сұраушы банк саласында қыздар, оларға жәмендеп менде бар, тұсқаныңа айтшы деген сияқты салафанны радиомен жібере бастадық. Сөйтіп сол кезде ең бірінші бастаған тек пельмен болды. Пельмен менде бір жылдай ғой деймін, сол 2020-ның ендігі қысына дейін тек пельмен бүгіп жүрдім. Бір түрімен ғана айналысып, тек бір түрлі пельмен ғана соны жасап жүрдім. Одан түнгі 6-ға дейін, таңғы 6-ға дейін бүгемін. Балашаға тұрғанша, балашаға тұрғасын оларға қарайсын, одан кейін келесі жол тағы да солай пайдасын есептедім. Бір жыл бойы жалғыз өзіңіз жұмыс істедіңіз? Бір жыл бойы өзім. Қасыңызға көмекші? Көмекші болмады, өзім болдым. Пайдасын есептей бастадым. Ойластыру керек оған. Және оны түрлерін көбейтейін дедік, есеп қисап, әйтеуір бір бренд қылып шығарғым келді өзім. Енді көп жерді көресің, ана шетелдің полуфабрикаттарына еліктеп ағам, солар сияқты полуфабрикат дамыған түрде шығарғым келді. Сонымен әдемі упаковкада, сонымен тоқтамай білім алып, бүкіл онлайн мастер-классқа қатысып шықтым, бүкіл Қазақстан бойынша болып жатқан. Сонымен қасыма екі қыз алдым. Сол екі қызбен үйдегі времянкамызде, жаңа жаздық үй дейді ғой, сол жерде бүгіп, түйіп, үйдің кішкентай морозилигінде істеп жүрдім. Одан кейін холодильникті үлкен морозилигке ауыстырдым. Сонымен сол жерден бастадық. Сол бір қызықты сәттер, жаймен деп барлығы. Бірақ ең несі, сонда қандай қиыншылықтар болды сол кезде бастаған кезде? Сол кездегі ең біріне, мен бірінші жаңағы қателігім ол кезде бір өзім бой біраз уақыт жұмыс жасаған. Ақыр пайданың қандай болатынын біліп тұрмын. Ол жерде үйдегі бар дүниемен басталған іс, үйімде 2 килограмм ұн болды, мастер-класстан алып алған рецептке қарайын, 2 килограмм ұным болды, 1 килограмм фаршым болды. Сонымен қатырасың, жаңа леген дейді ғой, соған салып-салып, үйдегі морозилник кішкентай соған қатырып алып сатып бастадым ғой. Сол нәрсенің есебін біле тұра, мен ұзақ уақыт өзім жұмыс жасай бердім. Сол кезде бірінші қателігім. Мен соның есебін біліп тұрып, сонша пайда түсетінін біліп, бірденен қыздар алуым керек еді. Сол кезде мен ұзақ уақыт өзім жасап, сосын барып қой қыздар алайын, на временкеге шығарып, соларға бүктіртіп қояйын деп. Әр нәрсеге енді уақыт керек, уақыт су керек, идея шынымен де бәрі қысып. Үйдегі мәселен өзіңіздің жолдасыңыз оған қалай көзқарасы болды? Еще бала шаға бар, әйел азаматқа сол жағынан қиын ғой бизнесті жүргізу, өйткені бұл жерде тек қана өзің ер азамат сияқты бизнеске беріліп кетіп, сонымен ғана айналысып жүрмейсің. Әрқашанда алаңдап үй жаққа қалай болады екен, отбасының жағдайын ойлап, тем более бұл үйдегі бизнес болып тұр ғой. Үйден бастағаннан кейін әрине кішкене сол жағынан ойластырып, ол жолдасыңыз қалай қабылдады? Көп адам сұрақ қойғанда, ең бірінші қолдаған жолдасыңыз шығар деп, мен қалай бар солай айтамын. Ең бірінші маған жау болып осын істеме деп айтқан адам ол сол кезде сол кісі болған. Мен сізді өте жақсы түсінемін. Жоқ, бұл болмайды. Не азап, ұйықтасайш, түнмен пельмен бүгіп, осыдан байып кетсең көрем деген сияқты. Сондай жағдай болған сол кезде. Бірақ одан қоймадым. Мен үйді де жинап үлгеремін, балаға да қарап үлгеремін, және сол уақытта менде бие болатын, бие сауатым әр екі сағат сайын. Биені де сауып үлгеремін, қымызыңды да істеп беремін, тек тиіспеші маған, мен пельмен бүге берейінші деп. Сосын рұқсатын алдым, оны үйдегі енемізге айттым, мама мені жақсы пайда түсет, рұқсат беріңіздерші, мен на времянкаде істей берейін деп. Сөйтіп сол жерде екі қыз алдық,
пельменіміздің саны көбейді. Енді оны сату керек. Санымыз, пельменіміз көбейіп кеттік. Тұтынушыларын бәрі алып болды, оларын бәрі күнде пельмен жей бермейді деген сияқты. Ассортимент көбейттік, бұл фабрикаттың түрін көбейтіп бастадық. Сонда жарнама, реклама тек қана Инстаграм әлеметтік желіден жүргізіп отырмыз. Сол кезде солай болды. Соның өзінде жақсы характерлер келіп, тұтынушылар көбейді. Тұтынушының санын арту үшін, өзімізді танымал ету үшін біз жаңағы дайын өнімдің бәрін салып алып, дүкен араладық одан кейін. Енді товарымыз тым көп. Біз көп істеп тастап жатырмыз, дайындап жатырмыз. Енді ана қыздарға болды, товар көбейіп кетті демал дей алмайсың, олар басқа жұмыс тауып кетеді. Сол себептен ол қыздарды ұстап тұру үшін мен пельмен сату керек болдым. Сату үшін жаңағы үйге кіріп алып ойланасың, не істесем болады, мына затты қайда апарам деп. Мына шиваки пакетке салып алып, өзім автобусқа мініп алып, магазин аралағам. Сондай кез болды, иә? Қазір күлем ғой, мен қазір магазиндерге бармаймын ғой, қазір бәрін өзің қыздары бар, жаңағы офис менеджеріміз бар. Қазір сет қойылған ғой. Иә, системамыз құрылған. Сол кезде әр бір дүкеннің администраторына барып, жалынып, пельменімді көрші, біреуін саған сыйлаймын, үйге апарып бүгін көрші қайнатып, ұнаса сіздің магазинізге өткізейінші деп. Қалада 248 ба магазин болған сол кезде, мен 248-ін бәріне кірдім. Кішкентайы болсын, үлкені болсын, қатты үлкені болсын. Әрине 248-ін бір 20 дүкен маған алып кел деді, қалған бәрі отказ берген болатын. Алғашқы кезде. Сонан соң ары қарай брендті қалай жаңағы нарыққа өзіңіздің енді Айка Фуд деген бренд атын соны қалай ойластырдыңыз, қалай соған келдіңіз деген сияқты. Ол кезде менде атау да жоқтын расымен. Мен құр пельменді кәдімгі одноразовый пакетке салып алып, құр өзін алып бара бердім. Сол кезде сол мен дүкендерге апарғанда олар өздері мені тәрбиелеп пысытып алды да. Сен мынаның аты жоқ қой. Мен халыққа кімнен деп алдым деп айтамын. Мынаның сертификат документі қайда? Мынаның датасы қайда? Құрамында не бар, ол қайда деп. Олар өздері мені үйретіп алды. Нарықтың өзі сізге үйретіп алды. Талап қойды. Сіз сол талапқа сәйкес жұмыс жасай бастадыңыз, иә? Міне, біздің телекөрермендерге бір өте жақсы қазір айтатын, иә, осы тәжірибеден шыққан әдемі ұсыныс. Ол дегеніміз біріншіден жалпы осы жас кәсіпкерлікті бастайтындар болсын, жалпы кәсіпкерлікті қай жаста болмаса да жаңағы жұмыс істеймін дегендер, бастапқы кезде ең қиыны ол алғашқы капиталды, бастапқы капиталды табу болып тұр ғой. Бұл жерде сіздікі өзі кішігірім жаңағы қаражатпен бар нәрседен жасалып, бірақ оны келген табысты жеп қоймай, оны үнемдеп, оны сақтап, сөйтіп капиталды көбейту дегенде, ол дегенде өнер. Дұрыс па? Ол дегенде жаңағы кәсіби көз қарас деген осы бизнесті мен ұлғайтамын деген сияқты. Айтып кетейін ба? Соны айтып. Сол жер, сол момент көп адам сұрайды ғой, сен ешқандай ақша салмасаң, қалай осынша дәрежеге жеткізің деп, қазір есептеп қарасақ, құр оборудованиенің өзі, біздің цехта тұрған оборудование саны, былай есепке алсақ, 65 миллион теңгенің оборудованиесі тұр екен бізде. Есеп жүргізгенде өзіміз шүкір Аллаға деп қоямыз сол кезде. Шүкір, мынандай нәрсе болды да. Кәсіпті бастасаң, 3 жыл соған шыда дейді ғой. Иә, барлық қандай тренингті тыңда, кімді тыңда, үлкендерді тыңдасаң да 3 жыл шыда, кәсіп одан кейін саған өзінің пайдасын береді деп жатады ғой. Сол нәрсе, нағыз сол нәрсеге көзім жеткен менде де. 3 жыл бойы, былай нақтылап айтсам болады, и менің айналамдағы қаншама адамдар бар, қаншама таныстарым бар, бәрі білет. 3 жыл бойы мен ешқандай артық киім киген жоқпын, мен ешқандай телефон сатып алған жоқпын. Өзінен түскен пайданы өзіне салдым. Мен автобуста қанша мен Айка Фуд деп жүрдің бәрі автобуста танып жатса да, мен оған ұялған жоқпын. Автобуспен баратын жерме, келетін жерме келем. Бірақ қаншама ақша түсет, оборот болады, мен алып келем, оны қайтып өзіне салам. Осы жолы теста раскатқа алуым керек, осы жолы теста мес алуым керек, ақшаны соған жинаймын, айлық закуп артығымен тұру керек деген сияқты нәрсеге. Соны реттеп келдім осы уақытқа дейін. Соның арқасында осындай үлкен цех, қазір бізде 600 квадрат метр тұрады цехымыз, ішіндегі 65 миллионның оборудованиесі бар, соның барлығына жету үшін... 35 адам жұмыс істейді. Енді мына негізінде халықаралық тәжірибеге сүйеніп,
біздің мемлекет тарапынан, үкімет тарапынан осы жас кәсіпкерлерді, жалпы кәсіпкерлікті, соның ішінде бір ерекше жас кәсіпкерлерге бір көңіл бөліп, көмектесу, өйткені бұл жерде әрине жастардың бір жағынан жас кәсіпкерліктің көп жағымды жақтары бар, өйткені жастардың аты жас. Энергиясы көп, творчествосы көп, жаңағы инновацияға, технологияға жақын да осы қазіргі әлеуметтік желілерді, интернетті жақсы қолданып, жаңа өзіңіздің де тәжірибеңіз сол болып тұр ғой. Мәселен, ол кішкене жас үлкендер ондай нелерге икемі бәрібір аздау болады да, енді сол возрастта да бәрібір уақыт өте адам баласы кішкене басылып, жаңағыдай басқаша көзқарас, жастардың бәрібір мына инновацияға жақын болғандықтан әрине олар бір ерекше жаңа бизнес түрлерін ашып, бір жаңашылықпен қарап сөйтеді да, сол әрине бір жағынан. Бірақ екінші жағынан әрине жастардың да жас бизнесті бастаудың да өте өзінің қиыншылықтары бар. Мәселен, жаңа айтып кеткендей, ол стартовый капитал, бастапқы капитал бар ма, жоқ па, оны біреусіне ата-анасы көмектесіп жатады, әйтеуір біреусіне бір жағдайлармен өзі несие алып жатады, әйтеуір бір жаңағы үйін, мүлкін кепілге қойып, иә, банк саласында. Енді неше түрлі жолдармен сөйтіп осы бизнес жолына шығып жатқан жастарымыз бар. Әрине оның ішінде мынау біліктілікті арттыру, жан-жақты, өзіңіз жаңа айтып отырсыз ғой, қаншама курс соның барлығынан өтіп оқып қарап тұрсаң, бір қарапайым пельменді жасаудың өзіне қаншама уақыт, өзіңізді өзіңіз дамытып соған деген уақыт бөліп, соған деген нервті жаратып, соған деген денсаулықты жаратып, иә, ол дегенде оңай тірлік емес. Сондықтан да менің жаңа өзімнің жеке ойым, мемлекет тарапынан әрине жас кәсіпкерлікте бір кәсіпкерлерге, кәсіпкерлікке бір ерекше көңіл бөлініп, ерекше қолдау жасалу керек. Соның бірнеше жаңа тетіктері бар, бағдарламалар шығарып жатыр, енді бизнес жол картасы бар, оның ішінде жаңағы жас кәсіпкерлікті қолдау деген сияқты бірінші бағдарлама, екінші бағдарлама. Соның тарапынан сіз өзіңіз міне 2019 жылдан бері жұмыс істеп келе жатырсыз, мемлекеттен қолдау ала алдыңыз ба өзіңіздің кәсібіңізге? Мемлекеттен қолдау, ең бастысы менен атамекен кәсіпкерлер қолдау палатасынан алған білімім мен үшін ең маңызды болды. Өте көп білім алдым және алып келе жатырмын. Тіпті атамекен палатасы арқылы мен онлайн бойынша да білім алдым 9 ай бойы, менторлық оқуларын оқып, өте көп білімді алып, ол жақтан дамыдым, өстім. Сол кісілердің арқасында Стамбулға да барып келдік біз әйелдер форумына. Сол атамекеннің арқасында 8 наурыз халықаралық әйелдер күні президентіміздің жанына болған құттықтауға да барып келдім. Сол марапат алып келдік. Сол білімді алдым, бірақ қаржылай мемлекеттік көмекті алғым келді, бірақ осы уақытқа дейін бірде бір маған бұйырмады ол. Қазір қаржылайға тоқталып кетеміз, өйткені ол өте маңызды. Жаңа бір жақсы сөз айттыңыз, менторлық деген. Осы біздің көрермендер көбісі менторлық деген не екенін түсінбеуі мүмкін, соны бір түсіндіріп айтып кетсеңіз. Сізге мәселен ментор болып кім болды, қай өңірден, қандай кәсіппен айналысатын әйел азамат? Сол туралы кішкене. Бізде атамекен палатасынан бізге ұсыныс түсті, сіз ментей болыңыз, сізге менторлар оқуы өтеді. Қалай кәсіпті бір системаға қою керек, қалай жүргізу керек. Сіз оқыттыңыз. Жоқ, ментей сіз болдыңыз ба? Біз оқушы болдық. Сіз оқушы болдыңыз. Сізге ментор болды. Біз ментей, менторымыз Салтанат Мамедовна деген кісі, танитын болуыңыз керек. Шымкент қаласында, қазір Шымкент Түркістан облысы бойынша жаңағы СДЖ-да төрайым. СДЖ дегеніміз әйелдер кәсіпкер әйелдер кеңесі. АДЖ дегеніміз кәсіпкер әйелдер ассоциациясы. Негізі осы Қазақстанда екі ірі қоғамдық ұйым бар, әйелдерге арналған, осы әйел кәсіпкерлігіне арналған. Сондықтан да ол кісі осы Түркістан облысы бойынша өзі куратор, төрайым. Сонымен сол кісінің сабағын өттік. Өте кәсіпке деген көзқарасы дамыған кісілер, шетелден білім алған кісілер, олар көп нәрсені үйретіп, сол жерден білім алдық. Менторлық деген негізінде жақсы көмек қой, өйткені олар басынан бастап бір жыл бойы, бірнеше ай бойы
сіздердің бизнестеріңізді өңіліп талдау жасайды. Талдау жасап, қай жағында кемшіліктері бар, қай жағына дамыту мүмкіндіктері бар, соның барлығын сізге тәжірибесіне өзінің бірнеше жылдан бері бизнес болғандықтан сізге көмектесіп, со жағынан өзінің ұсыныстарын беріп отырды, иә. Вот сондықтан да Атамекен палатасында негізінде сондай қолдау бар, құрметті кәсіпкерлер. Көбісі әрине бізде енді халық сенімсіздікпен қарауды жақсы көреді ғой. Ол әйтеуір айтыла береді, шын мәнінде ондай жоқ деген сияқты, ол да дұрыс емес. Сондықтан да әрине мемлекеттің тарапынан беріп отырған қолдау, Атамекен кәсіпкерлер палатасы кезінде осы кәсіпкерлерге біздің Қазақстандағы Түркия мемлекетінің тәжірибесіне жүгіне отырып, сүйене отырып осындай кәсіпкерлер палатасы Атамекен ашылған болады. Сондықтан да сол уақыттан бері 11 жыл өтіпті ашылғанына. Сонда міне өздеріңіз көздеріңіз жетіп отқандай осындай жас кәсіпкерлер өзінің Атамекеннің қолдауымен өзінің кәсібін ары қарай дөңгелетуге, дамытуға үлкен осындай көмек алған болатын. Жаңа қаржылай, енді ол қаржылай емес көмек. Қаржылай емес көмек. Ол да маңызды әрине, қаржылай емес көмек, а қаржылай көмек? Қаржылай көмек ала алмадым мен. Қанша құжат, қанша құжаттар өткізіп көрдім. Мен банк саласында жұмыс жасап жүргенде бізде тендер деген шықты ғой, 2017-2015-тен бастап дамыды ғой. 2017 жылы сол тендерға менде банкте жүрмін, ақыры компьютерді жақсы меңгергем, жақсы білемін деп тендерға қатысамын деп ИП-ны сол уақытта ашқам, 2017-де. Ал кәсіпке мен 2019-да келдім. Гранттарды алу үшін, жас кәсіпкер болу үшін сенің ИП-ңа бір жыл толмаған болу керек. Сол себептен бірінші отказдарды алдым. Екінші енді более крупный ірі ақшаларға өту үшін оған менің кәсібімнің жүріп тұрғанына 3 жыл болу керек та. ИП-ң жүріп тұрғанына 3 жылдан асқан, бірақ кәсібімнің жүргені 3 жыл болу. Сонымен бірін-біріне сәйкес келмеді. Бірақтан қайыры сол шығар, маған ешқай жақтан ақша алмай өз кәсібімді өзің дамыт деп тұрғанын шығар деген ой болды дағы. Ары қарай мен ешқашан сол 1-2 рет қана бардым, 2 рет қаржылай көмек сұрадым. Оны Атамекенсіз де басқа да нелер бар, мысалы жастар жағынан, жастар орталығында бар. Жастар орталығы. Иә, гранттар қолдайтын, көп жаңағы қаржылай негіз мемлекеттің қолдайтын программалары акимат тарапынан бөлінетін өте көп. Оны әрдайым, оны да білу үшін білім керек, іздену керек. Соларға сондай енді 1 миллиондық, 5 миллиондық гранттарды қазір менің оборотым одан көбейіп кеткендіктен қазір маған қажет емес. Оған бола мен уақытымды кетіріп, барып, оны алғым келіп отырған жоқ. Бірақтан қазір біз СПК дейді ғой, сол бойынша нан өнімдерін өндіріп атқандықтан біз енді сүт өнімдерін қосқымыз келіп отыр. Қазір менің көздеп отырғаным өте үлкен сумалар, 100 миллион мен 300 миллионның арасындағы сумаларды көздеп отырмын. Оған қазір біз құжат дайындап отырмыз. Оны сопровождение дейді ғой. Оған Атамекен енді көмектесіп жатыр бізге, сопровождать етіп, сондай үлкен сума қаржыға. Бұл сіздің енді болашақ жоспарларыңыз. Бұл болашақ жоспар. Қазір мына болып атқан дүние, өзіңіз жаңа айтып отырсыз ғой, нан өнімдері деп енді Алла Тағала өзі берекелі беріп отыр, шүкір. Бұл жерден сізде диверсификация бизнеса дейді ғой, то есть сіздер ма өсіп келген басында өздеріңіз, өз өнімдеріңізді тек қана шығарумен ғана айланысып, енді әрине оны Инстаграм арқылы сатып отырдыңыздар, бірақ келесі мен білетіндей өздеріңіздің осы жуық арада бір кофейня аштыңыздар, иә? Сол кофейня туралы айтып кетсеңіздер, ол ой қайдан пайда болды, ол деген оған қалай сіз бет бұрып, енді қазір сол бизнесті қалай жүргізіп жатсыз, қалай дамытып жатсыз? Кофейня арабика деп аталады. Қаламыздағы ең үздік кофейнялардың қатарында деп мақтанышпен айта аламын. Ашқан күннен бастап сұраныс жақсы болды, ішіндегі дизайн барлығы елдің көңілінен шықты. Еліміздің бас муфтидің өзі келіп, қарақ чайымыз бар ол жерде, соның дәмін көріп кетті. Барлығы тек мақтаумен құттықтау айтып жатыр. Енді қайдан ондай ой пайда болды? Ой, былай біз өнім өндірумен айналысамыз, тікелей оптом бағада тарқатумен айналысамыз. Витринамыз біздің қалада екі ірі дүкеннің ішінде орналасқан. Екіншісін күні кеше аштық біз. Сол витринамызда бізде дүкеннің ішінде орналасқандықтан тек дүкенге продуктіге келген адамға қалтасы көтеретін өнім ғана шығарып саталамыз. Одан қымбат дүниені біз ол жерде саталмаймыз. Қымбат
дүниенің барлығын біз істей аламыз, қымбат пирожныйларымыз бар, бірақ оны шығарсақ өтпейді, халықтың қалтасы көтермейді. Енді азық түлікке келгеннен кейін қымбат пирогты алып кетпейді ол кісілер. Сондықтан біз енді Россиядан білім алып келген менің мастер қыздарым бар. Сол кісілердің сондай жақсы шығарып атқан дүниесін қымбат қып оның себестоимостын өзі өте қымбат. Ингредиенттер өте қымбат. Yeah, өте қымбат дүниеден жасалады. Соны қымбат қып сату үшін бізге бір жер керек болды. Оны апарып кофейняларға ұсынсақ, бәрібір қайтадан оптым бағадан сұрайды дағы бағасын түсіріп тастайды. Сондықтан бір өзіміздің дүниені болған. Сіздер енді дәрежесі жоғары сегментке көшіватсыздар ғой. Енді оның алдында жалпы халыққа жаңағы осы орташа табысымен сондай халыққа ұсынсаңыздар, енді табысы мол, жақсы, сондай VIP дейді ғой. Енді VIP дәрежеге өтіп, сөйтіп сол жерден кофейнядан жақсы өнімді сатқымыз келіп, өзіміз онда бір кофейня өзіміз ашайық деп ойладық. Бұл да керемет өте дамудың жолында, иә. Бірақ кофейнямыз басты неміз жаңағы сол салаға кіріп, зерттеп жаңағы кофенің түрлері дейді, шайдың түрлері. О жерде де үйреніп. Иә, үйреніп, барлығын қамтып, қалада не жоқ, жаңашыл не бар, соның барлығын алып кеп, дизайн біздің қалада жоқ дизайн болсын, барлығы халық үшін болсын, жағдайы жасалсын, әрбір столдың астында заряд алатын жер болсын деген сияқты нәрсемен кофейняларда, көп кофейняларда намазхана жоқ, ол болсын, жеке жаңағы өзім демалатын жер болсын деген сияқты барлық ойды алып кеп, бір кішігірім әдемі уютный кофейня жасап шығарды. Өте дұрыс. Енді бұл сервис деп тұрсыз ғой. Былай жаңа бағанағы айтқаныңыздың барлығы ол жалпы жақсы халыққа жақсы сервис көрсету. Тұтынушыға жақсы сервис жоғары деңгейде көрсету, иә. Ол дегеніміз қазір актуалды, өйткені Түркістанымыз туристік орталық болып жатыр, иә. Түрік мемлекеттердің астанасы болып жатыр, одан рухани орталық деп енді әрине бұл жерде бүкіл Қазақстанда қазір осы Түркістанның өзінің орны бөлек, ерекше екенін барлығымыз білеміз. Бұл жерде енді қазір сезон басталғалы көріп жатырмыз, иә, қаншалықты шет мемлекеттерден, Қазақстанның түкпір-түкпірінен осы Түркістанға қаншама халық келіп, осы жерде серуендеп, қыдырып, зиярат етіп жүр, иә. Әрине, бұл жерде енді жаңа өздеріңіздің ашқан кофейняңыз негізінде өте дұрыс жаңағы бастама болып жатыр. Жаңағы екіншіден жаңағы сіз сервис жағын жан-жақты дұрыс қамтып, сол сервисті жоғары деңгейде көрсету дегенде негізінде біздің жастарға, жас кәсіпкерлерге үлкен үлгі бола алады деп сөйтіп сенімдемін. Өте жақсы. Енді жаңағы бір мәселе негізінде мына өндіріс деген бизнестің қанша түрі бар, қанша салада, жаңағы экономика саласында, барлық салаларда негізінде бизнестің түрлері бар. Соған қарамастан мына өндіріс саласы деген негізінде ең қиын кәсіптердің бірі болып саналады. Өйткені бұл жерде енді маржаға байланысты ғой, маржа дегеніміз мына таза табыс, әр кәсіпкердің алатын таза табысы, сол негізінде сауда-саттық саласында ол 70%-дан 100%-ға дейін болады. Кейбір жаңағы товар өнім түрлерінің 120-150%-ға дейін барып жатады, иә. Бірақ өндіріс саласы ең маржасы аз, ең маржасы төмен сала негізінде. Бұл салаға сондықтан көбісі қызықпайды. Қызыққан күнде де өзінің жан дүниесі, іш дүниесі, мына любой бизнесқа адамның өзінің бір икемі болып тұру керек та, ол соны алладан берген жақсы көріп тұру керек ол бизнесті, иә, сондай тіршілікпен айналысқанды сүйіп тұру керек, жақсы көріп тұру керек. Сол сияқты мына өндіріс дегеніміз жалпы маржасы 10-12% ары кетсе, иә, ол дегеніміз жұмыскерлерге, жаңағы жұмысшыларға айлық төлеу, оның ішінде электроэнергия, светті төлеу, газды төлеу, суды төлеу деген сияқтының барлығы себестоимостьті кәдімгідей өсіріп жібереді. Түк бұл жерден пайдасы деген мүлдем пайда қалмайды деген сөз. Соған қарамастан енді сіз сол қиыншылықтың барлығынан өтіп осы бизнесті ары қарай өркендетіп дамытып жатсыздар. Сіздер экспортқа, шет мемлекетке деген қазір өздеріңізде жоспарларыңыз жоқ па? Потому что негізінде өндірушілер ертелі кеш уже жалпы нарықты уже
жаңағыдай басып өзінің орнын алып алғаннан кейін әрине экспортқа шығу мәселесін ойлана бастайды. Енді сондай ойлар туындап жатыр ма қазір сіздің басыңызда? Экспорт бізде әрине ол әрбір кәсіптің мақсаты экспортқа шығу, иә. Бірақ ол біздегі алдағы жоспарда. Оған дейінгі жоспарымыз біздің Қазақстанды қамтып алу. Бірінші Қазақстанды Түркістан өңірінен шығып, иә, Қазақстанның әрбір қаласынан өте сұранысқа ие нан өнімдері, тәттілер, полуфабрикат, ол үнемі елдің жеп қояды да қайтадан сұрап тұратын дүние. Әрі оның дәмін кіргізсең, оның түрін әдемілесең, ол уже физическийден бөлек эмоциялық та өзіне тартатын өнім болғандықтан біз бірінші жоспарда Қазақстанның әрбір қаласында ашу, одан кейінгі бар жоспарда соны игеріп алсақ, содан кейін барып экспортқа шығуды жоспарлаймыз. Өте дұрыс айтасыз, өте жақсы. Мына сіз енді негізінде қала кәсіпкері болып есептелесіз ғой. Ауылдың кәсіпкерлері болады, ауылдық жердің кәсіпкерлері болады, қала кәсіпкерлері болады. Әрине енді ауылда кәсіпкерлердің негізгі саны едәуір аз қалаға қарағанда, өйткені қалада енді халықтың төлейтін қаражаты бар, ақшасы бар, өмірі де кішкене енді ауылдық жерге қарағанда оңайырақ, иә. Өзіңіз бірақ мынау сіздің нан өнім жасап жатқан өніміңіз негізінде тікелей ауыл шаруашылығының өнімімен байланысты да, өйткені бұл жерде ұныңыз бар, жаңағы жұмыртқаңыз бар, одан сүт өнімдері бар, осының барлығы тікелей бәрібір ауыл шаруашылығы мен ауылдық жерлермен байланысты. Сіз қазір сырье дейді ғой, шикізатты сол ауылдық жерден алып жатсыз ба, әлде осы қаланың өзінен қалай жұмыс істеп жатсыз? Ауылдық кәсіпкерлікпен, ауылдық өнімдермен былай тікелей кәсіпкерлермен байланысыңыз бар ма? Солармен жұмыс істейсіз ба? Ауылдық кәсіпкерлермен тікелей байланысымыз жоқ. Себебі қазір сауда саттықта да әркім өзінің конкурентін басып озғысы келеді ғой. Сол себепті фирмалар бізге алдымызға өздері әкеп ұсынады. Біз енді қазір оборотымыз үлкен болғандықтан едәуір үлкен болып қалдық қой. Қаладағы әрбір дүкендер осындай оптовый товар сататындар келіп өзінің товарын алдымызға әкеп ұсынады. Ұн келеді бізге, мысалға бізге ұн бар. Иә, біз таңдаймыз. Бағасының ең төменін, качествосын жақсын, сертификаты барын, және бізде халал даму сертификатымыз болғандықтан біз олардан да сұраймыз, сізде халал бар ма? Бар болса, біз копиясын алып көп қоямыз. Бізге халал келгенде, тексергенде біз мынада мен жұмыс жасаймыз, бұның халалы бар деген сияқты. Сол себептен барып біз мысалы ет өнімінде барып ауыл аймақтан аламаймыз. Осы қаладағы еттен, халалдан білім алған, бісмілласын айтып малын сойып етін шығарған адамнан ғана аламыз біз. Сол кісінің сертификаты бар, халал оқытқан, сол кісіден ғана ала аламыз. Біз өзіміз халалға сай болуымыз үшін. Сол халал туралы кішкене телекөрермендерге айтып кетсеңіз, негізінде оның өзінің бір жүйесі бар, иә? Сертификат беріледі. Оны сонда қандай мекеме, қалай беріледі ол? ҚМДБ-да орталығында өзіңіз өтініш қалдырасыз, оны онлайн түрде қалдырсаңыз да болады, немесе осы мысалы Түркістан қаласы бойынша бізде орталық мешіт бар. Сол жерде арнайы жауапты маман бар. Ол мемлекеттік орган болып санала ма? Мемлекеттік орган екен, емес екен. Дін басқармасы соларға қарай ма? Дін басқармасына қарайды, иә. Онда мемлекеттік болып саналады. Қазақстан ҚМДБ, Қазақстан мемлекеттік діни басқармаға тікелей қарасты. То есть мемлекеттің тарапынан бұл деген өзі қадағаланып, ол сертификаттарды бәріне беріле бермейді. Ол деген келіп, критерий талаптан сай өтеуіне беріледі. Сіз оны қашан алдыңыз ондай? Біз бір жарым жыл жобасында, алдыңғы жылдың бір жарым жыл болып қалды ғой деймін біз соған сәйкес жұмыс жасап жатқанымызға. Ол сізге ол сертификат не үшін қажет болды? Бізде енді сұраныс облыс болғаннан кейін бізге сырттан келуші тұрғындар көбейді. Ол көпсі уже білет, халалы бар ма деп сұрайды. Соған сәйкес біздің тұрғындардың да уже қазір тұрғындар бізге сырттан облыс болғаннан кейін сырттан келген адамдарға қарап біздің өзіміздің тұрғылықты тұрғындардың да көзі ашылып, өздері білімін арттырып реттеле бастады қой. Енді сол кісілердің арасында және мен енді шұғыла
деген бізде клуб бар, әйелдер клубы ол жерде жамағатпен жүреміз, орталық мешітке тіркелген сол жерде админ болғандықтан да көп клиенттерімнің жартысы менде орамалдағы қыздар болады. Олардың да сұранысы, әпке халал сертификатыңыз бар ма деп сол сұраныс бойынша, әрі ол өзіме де қызық болды. Менің шығарып атқан өніміме жаңағы шикізаттарым сәйкес келе ма? Бәлкім мен жеуге болмайтын затпен өнім жасап, өзім не бала шағама жегіз қойып жатқан шығармын деген ой келді де, сол бойынша ең басты ой сол болды менде. Менің өнімдерім сәйкес келе ма деген сияқты. Жақсы. Иә, денсаулығымызға қаншама зиян, әрі халал емес. Енді өнім өндіруде мынау тамақ қой, бұл жерде халал емес не бар деп те ойлауы мүмкін де. Жоқ, ондай емес. Мысалға бір тәттінің құрамына қосатын желатиннің өзі бөлінеді. Біреуінде халал, біреуінде халалға жатпайды. Күмәнді, халал емес деп айтамаймыз, күмәнді да. Себепті ол жерде құрамына жазып қояды. Жаңағы шошқадан өндірген бір-екі заттан барып, сүйектерінен жасалған желатин, желе. Сол себептен біз оны қолдана алмаймыз. Егер ол болатын болса, ертең оның жаңағы денсаулығымызға қаншама зиян болады. Сондықтан біз сиыр сүйегінен жасалған сондай желатинді іздеп тауып, ол халалға өткен, оның сертификаты бар деген сияқты. Өзіңіз жеке тікелей қадағалап тұрасыз ба, әлде соған арналған маман бар? Жоқ, бірінші бізде ең бірінші халалдан өтер кезде біз ол жақтан маман келіп тексерді, қайсы зат бізден сәйкес келеді, қайсы зат сәйкес келмейді. Мысалға красителдердің өзі де бөлінеді, фирмасы, жаңа тағамдарға қосатын красителдеріміз. Соның барлығы сәйкес келе ма, сәйкес келмей ма, қайсы тексерістен өткен, өтпеген, қайсы күмәнді деген сияқты. Соншама келіп маман түсіндіріп кетті, біз сол бойынша жұмыс жасадық және сәйкес келетін товарлардың тізімін алдық та болды. Сол товардан біз өзгермейміз. Тек сол товарды алып отырамыз. Сонда жылына қанша рет келіп тексеріп кетеді? Айына екі рет, кейде ескертусіз. Айына екі рет тексеремін, өте жақсы. Ескертусіз тағы бір рет келіп кетеді. Өте жақсы. Енді негізі тағы бір көтерілетін мәселе, сіз әйел азамат, жас, әдемі, келіншек, осындай қолынан іс келетін, өте жақсы. Бастапқы кезде осы гендерлік саясатқа байланысты, енді негізінде Қазақстанның ең оңтүстік өңірінде тұрып жатырмыз ғой. Бұл жерде әрине ер азаматтар негізінде жұмыс істеп, негізінде бизнеспен айналысатын, осындай отбасын асырайтын деген енді бір ұғым, жалпы шындығы керек, енді қалыптасып қалған ұғым. Соған байланысты осы бизнесті бастаған кезде, не болмаса қазір бүгінгі таңға дейін де мынау жұмыс істеп келе жатқан кезде, осы мәселеге, гендерлік мәселеге байланысты бір проблемалық сұрақтар туындады ма? Қиын болды ма осыған байланысты? Не үшін әйел азамат, не қыласың деген сияқты, сондай бір кедергі жасап, сондай жағдайлар болды ма? Енді гендерлік неден кедергі менде болған жоқ. Себебі біріншіден өнеркәсіп тамақ, оныкі әйел азамдар. Оған көп ер адамдар, қанша бар повар кісілер, бірақ ары қарай соншама дамытуға ол кісілердің көбісі нервсіз де шыдамайды деп ойлаймын. Сондықтан қойшы осы әйел кісі өзі жасай берсін деп итеріп қоятын сияқты. Өзі кәсіптің түрі сондай болып тұр. Кәсіптің түрі соған келіп тұр. Әйел азаматқа. Оны жақсы көруің керек, дәмін білуің керек, салыстыруың керек. Оның сол себептен менің саламда ешқандай кедергі болған жоқ. Керісінше қазіргі заманда мен ойлаймын, гендерлік бірін-біріне кедергі жоқ деп. Ең бірінші, қазір Қазақстанның әлеуметтік экономикасын дамыту үшін ол іскер кім, сол алда тұру керек. Кім іскер, сол алда тұру керек. Соған ойлаймын, ағалар керісінше іскер қызды көрсе, іскер әйелді көрсе, қолдау көрсетіп, олар қайта мынау экономикамыз дамытып жатыр ғой деп қолдау көрсететін сияқты. Мен тараптан көбінесе жаңағы енді келеді бізге қонақ кісілер, депутат кісілер келген кезде барлығы, ой жарайсың, іскер екенсің, бізде ертең іс шара болады, кел біздің дастарханымыз жасап бер деген сияқты ұсыныстармен қайта қолдап кетеді ары қарай. Өздері қолдайды. Иә, ол деген жақсы жақсы мәселе екен. Иә, енді отбасылық жағдай
Оған қайта оралуға тура келіп тұр. Өйткені бұл гендерлік саясатпен тікелей байланысты мәселе. Өйткені әйел азамат енді бәрібір ер азаматқа қарағанда өзі отбасылық мәселесін, бала шағасы бар деген сияқты, өмірлік жаңа жолдасы бар, күйеуі бар, иә, соның барлығын алып жүре, сонымен қатар кәсіпкерлікпен айналысам десе, өзін жаңағы өзін өзі дамытам десе, ол дегеніміз енді ол екінші тарап болып тұрады. Енді бірінші орында әрине осы отбасылық жағдай. Осы өзіңіздің кәсібіңізді жүргізіп жатқан кезде, бастап жатқан кезде жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, енді қиын болды, жолдасымыз қарсылық білдірді деп. Енді уақыт өте келе, енді осының барлығын бірге алып жүру оңай мәселе ма? Қалай болды? Сол мәселені қалай шештіңіз? Бала шағаның тәрбиесі бар, оның оған уақыт бөлу керек, оған көңіл бөлу керек деген сияқты. Шынын айта беріңіз. Қазір енді біз демократиялық мемлекетте өмір сүріп атырмыз. Гендерлік саясат дегенде осы Салтанат пен осы Бишімбаевтың мынандай арқасында жаңа заң қабылданды. Бұл заңға деген өзіміздің әйел азаматтардың құқығы қазір жақсы қорғалып, сөйтіп жасап жатыр. Әрине, өкінішті. Осындай оқиғамен болғаны. Бірақ өзі енді Алланың осындай салып тұрғаны шығар, енді солай болу керек. Бірақ негізінде көп мәселе осы отбасылық әйел азаматтың өзін өзі дамытып аша алмағаны. Ол отбасылық мәселеге де көп нәрсе байланысты. Өйткені бәрібір бала туасың, оны өсіруің керексің, оны ары қарай үйретуің керексің, оқытуың керексің деген сияқты мәселелер әйел азаматтарды көбінесе жеп қояды да, содан шыға алмай, өзін өзі ары қарай дамыта алмай қалатын жағдайлар. Артта қалып. Осының барлығын қалай сіз бірге алып жүріп, қалай осының барлығына үлгеріп жүрсіз? Енді отбасылық жағдайға келгенде кішкене әлсіздеу болып қалдым ба деп ойлаймын. Кәсіпті көбірек жақсы көріп кеткен шығармын бәлкім. Қазір енді басында қарсы болып жүрген жолдасым сол күйі қарсы болып тағып, әркім өз бағытымен кеттік. Бірақ үш балам бар. Үлкен қызым жасы 12-де менің қазір. Одан кейін 9 және 4 жасар екі ұлым бар. Қазір енді кәсіптің жүру үшін көп уақытыңды бөлесің. 24-7 сен кәсіптің басында болуың керек. Әрі 30-дан астам кәсіп қыз жұмсап отырып, 30 қызының 30 проблемасы бар, біреу келеді, біреу келмейді деген сияқты. Сондай заказын келіп қалып, қызын кешір мені барамаймын деп отказ беріп тастаса, өзің барып жасау керексің ол жерде. Сондай жағдайда 24-7. Әсіресе алғашқы бастаған кезде, стартап болып енді бастаған кезде, бағана бір мәселені айтып кетеміз деп айтып едік. Мына негізінде статистика бойынша осы ашылған кәсіптің, бизнестің 70% алғашқы 2 жылда, ары кетсе 3 жылда жабылып қалады. Бұл дегеніміз бизнесті басынан бастау оңай, бірақ оны шын мәнінде ары қарай алып жүріп, оны аяғына қойып, оны дамыту деген ол өте 200% уақытыңды алатын нәрсе ғой. Өйткені онымен күндіз түні үйде жүрсең де ойың сода, қалай болып жатыр екен, не істеу керек, ары қарай не істесем екен деген оймен жүресің да. Ол дегенде өте қиын нәрсе. Сондықтан да әрине мен қазір өте жақсы түсінемін. Көп әйел азаматтар да түсінеді деп ойлаймын. Әсіресе осы кәсіпте жүрген, бастап бүгінгі таңда өзінің кәсібін жүргізіп жатқан әйел азаматтар. Сондықтан да әрине оңай емес. Осы үш бала шаға бүгінгі таңда өсіп келе жатыр. Нянкам бар қазір, оларға жеке қарайды. Сол қолыңызды кішкене ұзарттық өзі. Қазір жолдасым екеуміз сол күйі бір-бірімізді түсінбедік. Самса сасып кеттің сен дейді. Әйел емес ер адам сияқты самса сасып кеттің деп, ол өзінің таңдауын жасап бөлек. Қазір біз бөлек тұрамыз. Бірақ соңғы жағын көре алмай қалды да. Осы әлі ол біз бөлек кеткен кезде мен әлі пайдаға шықпаған едім. Әлі сол жерде, әлі сол қиыншылықта, сол тарапта 24-7 ұйықтамайсың, 2 күнде бір 15 минут көзім жұмып алып қайтып тұрып, жұмысты дамытуды ойлап жүрген кезімде тіпті өзіме қарамай кеткен болармын. Жаңағы киім үлгісі дейді, басқа дейді, бәрін тастап жіберіп, сол кәсіптің етегінде кеткен кезде солай бір күні
өз жолумузбен кеттик. Казыр бирок 3 балам бар. Казыр шүкүр айтам, мисалга күнү кече экинчи дүкөнүбүздүн ашылуун иштеп жатырбыз. Арабикабыз ашылып жатыр. Одан бөлөк канчама калада биз 26 дүкөн менен партнёрбуз. Полуфабрикат арнайы морозильник апарып койгонбуз. Ол жерде полуфабрикат апарабыз. Одан бөлөк ири ресторандар каладагы Дорба 1, Дорба 2 деген сияқты олардың наны, тәттісі біздің өнімдер, Мият Алматы деген сияқты дүкендердің барлығында біздің тәттілер тұрады. Сондай жақсы партнерлардың бәрімен жақсы дамыттық. Оған дейін біз өзімізді таныту үшін, өзіміздің брендті қалыптастыру үшін жұмыс жасасақ, қазір барлығы келіп бізбен жұмыс жасауға. Бренд енді сіздерге жұмыс істеп жатыр. Бренд бізге жұмыс жасап отыр. Барлығы келіп бізге ұсыныс айтады. Сізде бар екен ғой, келіңізші. Бізге енді сіз таңдайсыз. Ана мен жұмыс істеймін, ана мен жұмыс істемеймін деген сондай дәрежеге жетті. Қазір енді бұрын біз жалынып, итекші, битекші, олар не айтса мақыл-мақыл деп жүретін едік. Қазір біз өзімізше, өзіміздің системамыз бар. Соған сіз сәйкес келсеңіз, сіз көнсеңіз жарайды деп отырамыз енді. Дүкендер келіп жатады қазір бізге. Морозильник қойыңыз, полуфабрикат сатыңыз деп. Олардың өзін очеркке қойып қойғанбыз қазір. Сіз 6-шы очеркесіз, соны күтіңіз деген сияқты. Солай жақсы. Жақсы дүние тауып. Енді қазір 3 бала шаға дедіңіз ғой. Үлкені алды 12-де қыз бала. Екеуі ұл бала ма? Екеуі ұл бала. Енді міне қыз бала өсіріп жатырсыз өзіңіз. Осы қыз бала ертең күні осындай бір кәсіпті ашып, осындай кәсіппен айналысын дегенді қалайсыз ба жастайынан? Әрине, қазіргі менің жасап атқан дүниемнің барлығы ол менің қызымның болашағы. Менің қызым 9 жасынан менің қасымда көмекші, ол 9 жасында 300 самсаны бір өзі бүге алатын. Қазір 12-де ол қазір витрина дейді ғой жаңа дүкеніміздің. Жақсы сата алады, кассаны білет, ол 12 жаста болса да кофейняның жаңағы кофесін дайындай алады, астында қай қыз қандай жұмыс істейтін бәрін білет. Ол менің қызымның болашағына жасалып жатқан. Мен енді жасым келген сайын ол жерде ебіл-дебілім шығып, ана қыздардың бәріне бас шолып жүрмеймін. Ол менің одан да үлкен жобаларға қазір қадам басып соны жоспарлап жатсам, мынандай-мынандай заттардың барлығын мен қызыма дайын бизнес қып қоямын, бірақтан оңай келмейтінін түсіндіру үшін қазірден оны жұмысқа салып, барлығын көрсетіп үйретіп келе жатамын. Өте жақсы. Міне, сонда сіз оны кішкентай кезінен осы бизнеске біріншіден үйретіп, екіншіден сүйіспеншілік пайда болады, жаңағы жұмысты біліп тұрғаннан кейін. Өте жақсы. Ал ұлдарыңыз ше? Ұлдарыма жоспар енді бірін қари қылып дайындап жатырмыз. Сен депутат боласың деп екіншісіне айтып қоямын. Енді жоспар ол кісілер жақсылап оқытамыз. Ары қарай өз нандарын өздері табалатындай білімді бір пысық қылып тәрбиелеп шығарам. Бірақ дайын бизнесті берем деп айта алмаймын. Ары қарай өздері еңбектену керек олар. Өздері еңбектену керек, иә. Осы кәсіпкерлікте жаңа депутат деп атсыз ғой. Енді негізінде депутаттардың ортасында 90% кәсіпкерліктен шыққан ғой. Өйткені шын мәнінде ол мемлекеттік жаңағы қызметте жүргендер депутаттыққа бара алмайды. Одан енді жалпы қоғамда жаңағы жұмыс істеп, өзін өзі білдіріп, көрсетіп жүргендей, міне мәселен сізде қазір осы өзіңіздің кәсібіңіз дөңгелеп, дамып, қазір өзі орнына тұрғаннан кейін әрине сізде жан-жағыңызға кішкене бас көтеріп, қарап, иә, мынау қоғамның ортасында менің орным қандай деген сияқты бір ойлар туындап, иә, адам баласы өзі сана, өзінің сана сезімі бір өзі осындай мемлекетін, өзінің елін, жерін жақсы көріп тұрса, ол ертелігі ондай ойлар пайда болады. Адамның ойында қыз бала болсын, ер азамат болсын, әйел азамат болсын. Сондықтан да міне сізді де мен бір жағынан енді бүгін кәсіпкер ретінде, мәселен, өндіруші ретінде, да, жай кәсіпкер емес, өндіруші ретінде өзіңізді халық жоғары бағалап, соның жаңа нәтижесін көріп отырсыз. Ол дегеніміз әрине үлкен еңбектің арқасында, қаншама ұйықтамаған түндердің арқасында, қаншама жаратқан нерв денсаулықтың арқасында, иә, мәселен. Енді бірақ сізді негізінде осы қоғам қайраткері ретінде, қоғам әйел азаматы ретінде де қазір көріп жүрміз. Өйткені сіз Атамекен палатасында осындай жастар кәсіпкерлер кеңесін төрайымысыз, иә? Сол туралы кішкене айтып берсеңіз, қалай келдіңіз оған, кім ұсынды сізге ондай жаңағы ұсынысты кім жасады? Жаңа айттым ғой, Атамекеннен ең көп білімді алдым мен деп ше. Сол бір 3 жыл бұрын ба, мен есімде, да,
өзім жаңағы жүгіріп заказдарды үлгерамай жүрем да, бір Инстаграмнан рекламасын таргет жіберген, олар сол рекламасынан көрем, осылай әйелдер, кәсіпкер әйелдердің жиыны өткелі жатыр деп. Заказын бәрін жинап болып барғам, жаңағы шашымызда орамал бір жағына қисайып қаған деген сияқты, ол жүгіріп-жүгіріп кешіп кіріп ең артқы орында отырдым. Сол отырған кезде жаңағы біздің Салтанат Мамедовна облыс төрайымы дәл алдымда тіке жаңағы отырды. Барлық на жақта 30 шақты әйел отыр, мен артта тағы 30 шақты әйел отыр, мен оның ең соңында отырмын. Қарап отырып қатты қызықтым да. Менің де кәсібім сондай дәрежеге жетсін, мен сол төрде отыратын ханымдардың қатарынан болайын деп. Бірақ оған не керек? Білім керек. Ол жерде жайден жай отыра алмайсың. Білімің болу керек, соған сай болуың керек. Сол себептен қандай білім олар үйретті, мен барлығын үйренуге тырысым. СЭС-тан келе жатыр білім жаңағы, қалай кәсібіңізге пайдасы керек, керек сұрақтарыңыз болса қойыңыз, қалай СЭС-тан сіз өтуіңіз керек, үйреніп алыңыз деп айтады. Маңызды бұл, иә. Иә, мен олдан қалмаймын. Ол екі рет бола ма, ол үш рет бола ма, мен әрқайсына барамын. Сол сұрақ қайталанса, сол сұраққа бара бердім. Әкімшілікке қалай тіркеу керек, налогтан адам келе жатыр, қай жақтан адам келіп атамекенде сабақ өтеді, мен соның бәріне барам. Одан қоймай жаңағы онлайн сабақтары болады, зуммен сабақтары болады, бәрін тоқтамай өттім, өтіп алып жаңағы кейін ана өздеріне барып үйретіп отырамын, ол ана андай болу керек, мынандай болу керек, ана бүйтіп айтсаңдаршы деген сияқты. Және сөйтіп білімнің бәрін алып алғаннан кейін өзім ғана жүре бермей, кәсіп бастап жатқан құрбыларымды мен артымнан алып келе бастадым. Ей, жүрсеңдер, жан жақта күшті тегін білім беріп жатыр, үйреніп алшы сенде деген сияқты. Алып кеп жүрдім, құрбыларым көбейе бастады, құрбыларым өзінің құрбысын алып келді, олардың бәрі маған қарап тұрады. Мен барында енді жаңағы кісілерге айттым, сіздер маған мына жер беріңіздер, мен мыналарға түсіндіріп жіберейін бірдеңені деген сияқты. Сөйтіп өзінің бағытымен, өзінің жолымен келді, солай көзге түскен болармын. Салтанат Мамедовна бір күні жақсылап таныстық. Сол жерде сұрақтар қою арқылы жаңағы менторлық сабағына шақырды, оған қатыстым. 9 ай бойы өтсе, мен 9 ай бойы ешқайсын жібермей қатыстым. Және әр этапта жетістікке жетуім керек, әр сабағында бір жетістігін көрсетуім керек. Мен анаға жетуім керек, мен ананы көрсетуім керек деген сияқты жұмысты жасадым, көрсеттім, үйреттім. Сонымен құттықтаймыз, сіз енді Түркістан қаласының төрайымысыз деп өздері шақырып құттықтағанда өзімде таң қалып, қазір сол Салтанат Мамедовнаның қасында отыратын. Жақсы, керемет. Қатарда отыр. Адам деген өзінің ойына, арманына қандай ой түйсе, сол негізінде ертелі кеш болады. Бір мақсат болса, соған өзін өзін жетілдіріп, әрекет жасап, үйреніп деген сияқты, мына біздің жастарға да өте жақсы ой. Бұл жерде деген ерінбей, жаңа қаншама қай жерден қандай білім алуға мүмкіншілік болса, сол білімге барып ұрына беру керек, үйрене беру керек, көру керек деген сияқты. Иә, соның арқасында осындай жақсы дәрежеге, жақсы биіктерге жетуге болады. Өте керемет. Енді осы жастар кеңесінде, кәсіпкерлер кеңесінде бүгінгі таңда қанша мүше бар, қалай ол жұмысты қазір жолға қойып отырсыз? Енді төрайым ретінде Түркістан қаласында бізде қазір қатты көп емес, келіп тіркелушілерді шақырамыз, тіркеліп қойып қайып жоқ болып кететіндер бар. Одан кейін білім алуға уақыттары жоқ, одан кейін келмейді, қанша форум болады. Мысалға облыс бойынша 210 әйел кісінің басын қосып біз форум бердік, ол облыс бойынша, ал Түркістан қаласы бойынша 42 жобада әйел кісілер. Енді мен ішіндегі жас кәсіпкер әйелдер төрайымы болғандықтан одан 42-ден тағы қысқарып қаламыз біз. Аз-маз болып қаламыз. Шақырған кезде 7-8-ін әрең жинап аламыз. Енді тегін білімді мен өзім қайта-қайта барып соның білімді алып алғаннан кейін елдің бәрін солай жасайды деп ойлаймын да. Бірақ көбісі жаңа уақытымыз жоқ. Бүгін ана заказым бар, мына заказым бар деп қалып кетеді, бірақ мен айтар едім, қалып кетсеңіз, сіз сол жерде қалып, кәсібіңіз де сол жерде қалып кетеді. Мен сол білімнің арқасында, мен білім алам деп барып жүріп, қаншама таныстық таптым, қаншама іс-шараларға қатыстым. Іс-шараға қатысқан кезде сен кімсің бұл іс-шараға келген деп сұрағанда, мен Айкафуд нан өнімдерін өндіремін деп өзімді таныстырдым, иә. Сол арқылы қаншама Түркістанға танымалдылық болды да. Сондай нәрсеге жету үшін бірінші қадамды өзі бастау керек. Бұл жаңа айтып отқаныңыздың бәрі заманауи сөзбен айтқанда тиімді коммуникация ғой.
Бұл дегеніміз бизнестің, әр кәсіптің ең бастапқы шарты ол жүру үшін тиімді коммуникация жасау керек. Ол дегеніміз осындай керекті ортада елмен араласып, сол жерде танымал болып, өзін-өзі таныту, өзінің өнімін таныту, өзін-өзін көрсету деген сияқты, және басқа адамдармен, кәсіпкерлермен араласудың арқасында өзіне де бір жақсы ой, пікір, өзіне де жақсы тәжірибе алу деген де ол өте маңызды. Өйткені адам адаммен дейді ғой, бұл жерде адам адаммен бір-бірінен ғана жаңағы тәжірибе алады, бір-бірінен ғана білім ала алады, осындай бірінің жаңағы қателігін қайталамай соны түсініп, ары қарай мен өстіп істеп кетуім керек деген сондай жақсы ойлар тек қана жақсы ортада пайда болады. Сол сияқты өзіңіз бүгін бір әдемі ортаны құрып отыр екенсіз. Құтты болсын, осындай жас болсаңыз да әдемі қадамдарыңыз оңынан болсын. Енді ары қарай жаңа қазір бүгін біздің осындай студияның эфирін пайдаланып, мәселен осы біздің жастарға, жасып кәсіпкер тек әйел азаматтарға емес, жалпы қыздарға емес, осы өзіміздің ер азаматтарымыз бар, жігіттеріміз бар, қазір осындай кәсіпті барлығы қалай ойлайды енді. Мен кәсіпкер болу деген көз алдына жаңа елестеп кетеді да, ой, мыш-мыш ақша, қалтама салам, мықты машина мінем, жаңағыдай жүрем деген сияқты, күшті-күшті телефон ұстап қолыма деген сияқты көзіме қара іш киімді киіп, иә, бірақ шын мәнінде ол дегеніміз кәсіпті бастау деген. Ол өте жақсы, бірақ бір жағынан ол өте жауапты, ең бастысы өзіне өзі сол кәсіпкер болам деген азаматша өзіне өзі үлкен талап қою керек. Алдына үлкен еңбекқорлықпен болатын дүние бұл. Соны өзіңіз не айтар едіңіз осы біздің жастарға? Айтайын ретінде де бір жағынан, екінші жағынан жас кәсіпкер ретінде енді айтар нәрсе өте көп қой. Қазір енді кішігірім жаңа студенттерге барып жаңа лекция оқып шақырып, қонаққа шақырғанда да айтатын ең бір сөзім бар менің. Әлі мен 4 жылда жеткен жетістігім бұл қазіргі. Менің жеткім келетін жетістіктің 10%. Әлі менің 90% жасайтын затым бар деп үнемі айтамын. Өйткені елдер қазір енді бізде кішкене жаңа шетел көріп машина мінгенге ойлап қалатын шығар, болды мынау күшті болып кетті деп. Жоқ, бұл менің жеткім келетін жетістіктің 10%, әлі 90% бар. Сол нәрсеге елді де шақырар едім. Бір нәрсеге жеттің ба, ол жер мен жетістігім деп қабылдама. Ол ең мен жететін жетістігім төмен сатысы деп қабылдау керек та. Сонда адамда жаңа бір мақсат, қайтадан бір идея пайда болады. Және конкуренция дейді ғой, конкуренциядан қорықпау керек. Керісінше сол кісілерді зерттеу арқылы өзің дамисың. Олардың болғаны, олардың көп болғаны жақсы. Солардан идея көресің де, көшіріп ала саласың. Конкуренция деген сұрақ негізінде біздің бар, сұрақтардың ішінде бар еді. Өйткені конкуренция деген осы двигатель рынка, развития конкуренция дейді ғой. Өйткені бұл қазір любой кәсіпті, егер өзіңнен қатарлас бір күшті дамып келе жатқан кәсіпті көріп, дәл сол салада жұмыс істеп жатса да, әрине ол адамға бір определенный мотивация береді, стимул береді. А неге мен де солай, неге мен одан жақсы болғанда, енді ол қызғанышта емес мәселе. Бұл дегеніміз жаңағыдай здоровая конкуренция дейді. Ол дегеніміз өзімізді өзіміз, значит, есть куда расти, значит, қай жерге мен әлі дамуым керекпін, әлі де жолдары бар деген сияқты сондай ой тудырады. Сіздің мәселен конкуренция қазір қанша конкурентіңіз бар осы нарықта? Нарықта Түркістан облысында енді көп қазір. Бітіп нақты цехпен жасап жатқан 3-4 ғана нақты цех болып, біз құсап, мысалы, бізден бұрын бастаған цехтар бар, бізден бұрын бренд болып қалыптасқан цехтар бар. Олардың өзіндік танымалдылығы бар деген сияқты. Ол кісілерінден бір атап 3-4 ғана айталамыз. Ал қалғандарының көбісі жаңағыдай үйінде отырып пісіріп отырған торттарын, тәттілерін үйінде отырып пісіріп отырған кішігірім асханасынан бастап жатқан қыздар. Немесе бастаса да 3-4 жыл бойы әлі сол жерден бастап жатқан қыздар. Әлі былай дамуға, цех құруға, қасына қыздар алуға қорқыныш болады ма, сондай болып қалады. Менімен бірдей бастап, мен бастамастан бұрын бастап үйінде пісіріп жүрген қыздар білем, әлі күнге дейін сол жерде ол қыздар. Қазір келіп менен
ақыл сұрап. Я, бұл жерде енді сіздің сонда ерекшелігіңіз неде болып тұр? Неге ол қыздар әлі сол орында қалып қалып, сіз осылай дамып, аз уақытта негізінде бизнес үшін, жаңа өзіңіз 4-5 жыл деп тұрсыз ғой, бұл өте аз уақыт. Өйткені ол бизнесті кәдімгідей бір жолына қойып, уф деп, кішкене басқа даму жолдарын ойланып деген сияқты жан-жаққа қарау дегенде, ол бір 10 жыл уақыт керек. Енді өзіңіз экстра талантты сондай болып тұрсыз ғой негізінде. Бірақ соған соны біздің көрермендерге ерекшелігіңіз неде деп ойлайсыз? Неге ол сіздің қолыңыздан келді? Бір ерекше батылдық болды ма? Әлде бір ерекше жаңағы білімге деген талған қалай? Неден пайда болды бұл? Мен білдім, бір нәрсе, бір біліммен танымал бола алмайсың. Бір өнім шығарып, кәсіпкер күшті болып кете алмайсың, иә? Соның барлығын барлық жағынан ойлауға тырыстым да. Мынау бренд болу керек. Ол үшін білім керек. Сапалы өнім болу керек. Сен бренд болғаныңды қайтейміз, өніңнің сапасыз болса, иә? Сапалы өнім болу керек. Сапалы өнім болу үшін жаңа халалың керек, СС-ың керек, оның бәрін жаймендеп, бәрін этап-этаппен барлығын бір папкаға жинадым. Басында өзімнің жаңағы мобилограф SMM дейді ғой, оны да өзім істедім, оны да оқып алдым, оны жасадым. Одан кейін барып SMM маманын алғанда мен нақты оған айталдым, не істеу керек, иә. Одан кейін жаңағы қоласыңдағы қыздарды ұстап қалуым керек. Оған да бір білмеймін, бір нең болу керек, икемің болу керек ол қыздарды ұстап қалу үшін. Ол үшін де көп ойланам. Бір қыз бірдеңе айтса, бірден жауап бермеуге тырсам, ойланып алайын деймін. Дұрыс жауап екеумізге де тиімді жауапты айтайын деймін. Орташа. Сен де келіс, мен де келісейін деп қыздарды қазір менде бастағаннан бастап әлі күнге дейін қосылған қыздар шықпайды. Үстінен қосылып жатыр, шығып кеткен қыздар жоқ. Бірақ сондай болды, бір конкурентім менің мықты маманымды тартып алды. Айлығын көбірек беріп. Деген проблема. Қарап тұрсам, бірақ кадрлар деген көп нәрсені шешеді. Сол. Өте қатты соған не қылдық, біз оны бірақ күліп қана қойдық, жарайды деп. Бірақ осы уақытқа дейін бірде бір қыз менен шығып кетпеген, керісінше қосылады. Шығып кетсе де қайтып маған келеді. Басқа жақта қатты ұрсады екен, басқаша екен деп, қайтып өзіміздің орта жақсы екен деп. Енді ол жерде де біз жаңа команданы ұстап тұру үшін оны бір жанұя қып істедік. Біреуінің жаңағы тойы болса, бәріміз барып қызметтеміз, мерекелер болса, атаулы өзіміз арнайы атап өтеміз, бірін-бірімізге сыйлық береміз, жағдайын сұраймыз, біреу больница жатса, бәріміз барамыз деген сияқты. Оның өзі бір жанұя құсап, бірін-бірімен бауырмашыл болып жұмыс істеуі үшін де көп ойланып, мен көп түндер ойланып, осындай болса екен, келген қыздар разы болып кетсе екен, ешкімді ренжітпесем екен деген сияқты бір қаншама ойланып сөйтіп барып системасын құрып шығардық. Ол шүкір деп айтам, қазір 30 қыз болса, біз бірденен бір 100 қыз келіп командамызға қоссақ та бәрі уже бәрі жаңа бөлініп старший болып үйретіп бірін-біріне бүйтіп икемдеп алып кетеді, жұмыс істей аламыз деп ойлаймын. Бұл ұрпақтар жаңа ғана бір-бірін жаңа үлкендер кішілерін преемственность поколений ұрпақтары сабақтастығы деген сөзбен анықталады жаңа сіздің айтқаныңыз, иә. Жаңа өзіңіз айтқандай қызымды осылай үйретіп оны кәдімгідей жақсы мықты фундамент дайындап келе жатыр. Өзінің келешегінде бизнес тауып жүру алатын сондай өте дұрыс саясат. Негізінде мынау мұғалімнің балдары, немерелері, шөберелері сол мұғалімдікке икемді болады. Сауда саттықта жүрген адамдардың ұрпақтары сауда саттыққа икемді болады деген сияқты. Бәрібір енді тұқым қуалау жаңағы бәрібір ата-аналарымызға әкелей иначе генетикамыз сәйкес келіп бәрібір соған келеміз ғой. Сол сияқты сіздің ата-апаңыз, мама-папаңыз деген сияқты, олар осы кәсіпті өндіру дегенге негізінде жақын болды ма?
сіздің бойыңызда қайдан мұндай қасиеттер пайда болды? Менің жаңа нағашы жағымда да, өз жұртымда да, мысалға, ешқайсында не жоқ. Тамақпен, тамақ өнеркәсібімен айналысатын ешкім жоқ. Әкем менің шахтер болған, қазір жеке кәсіпкер, анам менің мұғалім болған. Сол кісілер, енді әжелеріміз, ауылдың адамдары, бірақ тамақты жақсы дайындай алған ғой. Сол кісілердің қасында жүріп үйреніп алғаным бар, сондай-сондай, сосын білмеймін, тамаққа деген менің қызығушылығым. Үйде отырып, бұрын кәсіп бастамай, ол үйде отырып бала-шағамен жа, үлкен қызым да декреттік болғанда, ұлым да екінші декреттік болғанда үйде отырып бір елде жоқ тамақтар жасап, ресторанский тамақтармен үйдегілерді ұсынып, солай қызығып жүретінмін тамаққа. Сол қызығушылықтың арқасында туындаған кәсіп қой бұл. Әрине, әр кәсіпті жаңада мен айтып кеттім ғой, любом случай ол кәсіпті шын мәнде жүрегің жан дүниең қалап тұру керек та, сонымен айналысу. Ол болмаса, ол жүрмейді. Қанша тырыс, неғыл бәрібір болмайды. Өйткені ол әр адамның өзінің бір өмірлік жолы бар, өзінің бір Алла Тағала бойына берген бір таланттары бар, сол сияқты. Бірақ негізінде ата апаларыңызды кішкене зерделеп көру керек, сол жақта бірдеңе бар. Иә, сондықтан да сол өте жақсы. Енді жаңағы осы жаңа Қазақстан, кері байланыс, ашық мемлекет деп қазір енді оның барлығын әлеуметтік желіде де жалпы бұқаралық ақпарат құралдары арқылы да көріп жатырмыз. Президенттің өте жақсы сондай саясаты, иә. Ол дегеніміз осы 21-ші ғасырда әлеуметтік желінің, интернет желілерінің жақсы дамуының арқасында болып жатқан дүние. Енді сол жерде әлеуметтік желіде жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, жарнаманы осындай Инстаграм арқылы жақсы жүргіземіз деп. Сол жерде өзіңіздің тұтынушыларыңызбен кері байланыстасыз ба? Бұл жерде бір негативті айтылған мәселе бола ма? Солармен сіздер қалай жұмыс істеп жатырсыздар? Иә, енді қаншама адаммен жұмыс жасаймыз ғой. Мысалға біздің тұтынушылар мектеп оқушыларынан бастап үлкен қария кісілерге дейін. Оның ішінде ер азаматтарымыз да бар бізден тапсырыс беретін, иә. Барлығының бірдей көңілмен шығу мүмкін емес. Бұл шығып жатқан өнімнің барлығы менің жақсы көріп, тілімдегі дәмділікпен жасалатын нәрсе ғой. Мысалға біреулер ащы бұрышын көп қосқанын ұнатады, біреу бір басқа дәмдеуіштерін қосқанын ұнатады. Әр адам ерекше ғой, вкусы. Бірақ бұның барлығы маған қалай ұнайды, солай шығарамын. Маған ұнамаса, мен оны шығармаймын. Сол себептен көп адамның, көпшіліктің көңілінен бірдей шығу мүмкін емес. Бұл жерде болады, барлық неде болады деп ойлаймын, кәсіпте. Бір адамның көңілінен шықпай қалу, иә. Сол кезде жаз жібереді әдемілеп тұрып. Жаңағы сонымен қалай жұмыс істейсіз? Сіз жауап бересіз бе, әлде оған арналған адамдарыңыз бар ма? Жоқ, егер ондай клиент болса, мен тікелей өзім шығамын. Ол клиенттің сұранысы не? Оған не ұнамай қалды? Қай жері ұнамай қалды? Бәлкім кейде болады, свежий пирог шығарсақ, оның кремі сіңбеген, қатты болып тұрады. Сондай моментте алып кетіп қалуы мүмкін. Бір жағдай болды бізде сондай. Ол клиент ұнатпай қайтып алып келіп, жаңағы бастықтарың қайда деп айқай шығарғанда, мен ақысын қайтарып, және үстінен тағы бір басқа тортты беріп жіберемін. Сіз тыныш болыңызшы, сіз бізден жоғалмаңызшы, қайтып келіңізші бізге деп көңілін тауып жіберуге тырысамын. Әр тұтынушы, әр клиент маңызды. Маңызды. Уақыт өте келе олардың маңыздылығы басылып жатыр ма, әлде сіз сол қалпымен жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, енді қазір тұтынушының саны көбейді. Қазір біз енді әрқайсының жаңағы бұрында өзіміз көңілден шығуға тырысып отырсақ, енді қазір біз таңдайтын жағдайға келдік деп. Әр бүгінгі таңға дейін сондай жақтырпаған, негативті оймен келген клиенттерді бәрібір ұстап қалуға тырысасыздар ма? Иә, ол бір адам егер бізді жаман көріп кетсе, ол барып айналасында 10 адамға айтады. Өте дұрыс. Сондықтан бір адам келді ма, ренжіп, мен әбден ол кісінің көңілін тауып, қаласа үйіне дейін көлігіммен апарып, жаным апам деп бетін сүйіп шығарып салам, қайтып келіңізші деп. Ол маңыздылығы әрбір клиенттің төмен түспеген. Менде жұмыстың жаңа заказ қабылдайтын номер, ол қанша жұмысым болса да, қанша не болса да, осы уақытқа тек өзім қабылдаймын тапсырыстың бәрін.
ол мен үшін маңызды. Оны әрбір таварды түсіндіру керек ол клиентке. Столын дайын дастарханына дейін қалай жасау керек, не істеу керек. Сіз ананы қойып көрсеңіз, мынаны қойып көрсеңіз деп кеңесімді берем. Ал егер де жоқ, менің қыздарыма сенбеушілік емес ол жерде. Менің қыздарым да керемет жасайды оны. Бірақ клиентпен оның әлі күнге дейін мен үшін әрбір клиент маңызды болған үшін де, ол сол арқылы, сол клиент арқылы мен ақшамды тауып атқан үшін ол кісілерге құрметпен қарап, өзім жауап беруге тырысып жүрем. Өте дұрыс. Бұл да мұны біздің көрермендерге өте жақсы үлгі. Еткені бұл дегеніміз, ана көп бизнес деген уақыт өте келе, өздері сол бүкіл неге араласпай. Енді бұл жерде негізінде бизнес құрудың екі концепциясы бар ғой. Біріншісі, жаңа өзіңіз айтқандай, әр тірлікке, әр жаңағыдай сондай клиентке өзіңіз құрылтайшы ретінде, басшы ретінде араласып, сөйтіп соның жаңа көңілін тауып, сөйтіп жүру. Ол дегеніміз бүкіл жалпы осы бизнестегі барлық жаңағы процестердің барлығының ішінде сіз өзіңіз барсыз, соның ішінде сіз өзіңіз жүрсіз деген мәселе. Ол дегеніміз енді шағын бизнес болған кезде мүмкін. Ал ары қарай болашақта өзім енді 10% ғана бүгін жеттім, ары қарай өсем, орта бизнеске айналама. Бүгінде таңда да енді обороттармен орта бизнеске кірдіңіздер ма, кірмедіңіздер ма білмеймін. Негізінен енді шағын бизнес, орта бизнес, ірі бизнес. Сол ары қарай сіздің үлкен өзіңіздің алға қойған мақсаттарыңыз сол ірі бизнеске жету. Иә, ірі бизнеске жету жолында әрине бұндай жаңағы әр клиентпен сөйлесу мүмкіншілік Болмайды. Бұл жерде енді екінші концепцияға бизнес ол деген делегирование полномочий, сіз дегеніңіз өзіңіздің жаңағы осындай функционалын бәрін жауапты адамдарға, қарамаңыздағы адамдарға беру деген мәселесі. Сол жағынан өзіңіз қалай ойлайсыз бүгінгі таңда сондай менеджерлерді дайындау деген жолында іс-әрекет бар ма бүгінгі таңда, сол туралы ойланып отырсыз? Иә, қазір менің құрбым Астанадан арнайы келіп отыр біздің кәсіпке. Өзі офис менеджер болып, несі біліктілігі өте жоғары. Сол кісі келіп, қазір сол бойынша бізге система құруға көмектесіп жатыр. Енді себебі жаңағы ғой, сіз айтып отырсыз, үлкен кәсіпке өту үшін жаңағы әрбір майда жұмыстың бәріне араласа берсең болмай қалады деп. Жоқ, бірақ мен істерден қазір өзім ешнәрсе пісірмеймін, ештеңе не қылмаймын, оның бәрін қадағалаймын. Және жұмысқа қыздарын келіп кету деген сияқты, айлық беру деген сияқты арнайы маман старшым бар, өзі қарап қадағалайды. Бірақ дәл сол клиенттен именно клиентке маңызды болып тұр ғой сізге. Клиентпен қарым-қатынасты білмеймін, бір анау жаңағы бар ғой, айырылып қалған сияқты болып қалам ба бір нәрсемнен ше. Болды ол, біз көрдік ол жағдайды да. Бірақтан ол клиентпен қарым-қатынас мен үшін маңызды әлі күнге дейін. Сондықтан жаңағы құрбым келді, ол кісі бізде офис менеджер болып жұмыс жасап жатыр, бәрін системаға құруға автоматты түрде жаңағы жауап беретіндей етіп колл-центр бір арнайы отырғызып қоюға жұмыс жасап жатырмыз, тапсырыстардың көп болуы үшін солай жұмыс жасап жатырмыз. Оны да бұйырса дамытып алға қоямыз. Рахмет. Кері байланыс деген өте маңызды бизнесте. Енді серіктестіктеріңіз, бүгінгі таңда партнерлар деп тұрсыз ғой, серіктестіктеріңіз осы шикізат алып келетін, не қылатын сол ортада ғана ма, әлде басқа жобаларда да бір қатысып, сөйтіп өздеріңіздің қазір бүгінгі таңда кім серіктестіктеріңіздің қатары, партнерлардың қатары? Өнімді біз өткізетініміз бе, әлде бізге келетін серіктестерін сұрап отырсыз ба? Сіздерді өнім өткізетін серіктестер мемлекеттік органдармен жұмыс істейсіздер де, түсінгенім. Мемлекеттік тараптан да бар. Жалпы халық. Жалпы халық. Ірі осындай бір компаниялар мен нелермен жұмыс істейсіздер ма? Және бізде сол ресторанның бизнесте жүрген кәсіпкерлер бар, солармен серіктеспіз. Қазір бізде бір кәсіпкердің 3-4 рестораны бар, бір кәсіпкердің 3-4 кафесі бар деген сияқты. Сол бір кәсіпкермен келісім шартқа отыратын болсақ, ол бірдесен 3-4 кафесіне де алады, 3-4 ресторанына да алады деген сияқты. Қалада айтады, бірнеше ресторанмен серіктеспіз, магазин дүкендермен, және қарапайым халық біздің серіктестеріміз, және мемлекеттік
жаңағы органдардың біз нелері болады, шаралары сол кезде кофе брейктарын жасап беру сияқты жұмыстарды алып жүреміз. Және тойхана, қалада 15 тойханамен жұмыс жасаймыз, ол жерге біз дайын өнімді өндіріп береміз, жаңағы тауық котлет дейді ғой, піспелер, солардың барлығын оптом бағада және өте көп санда қабылдаймыз тапсырысты. Оған да біз жеткізу қызметіміз жұмыс жасайды, сол 15 тойханамен онымен де жұмыс жасаймыз. Арнайы тойдың тапсырысын аламыз. Сонда ең көп табыс әкелетін ана өнім бағанағыдай тамақтар ма, қай жағынан ең көбірек бүгінгі таңда? Барлығы бірдей баланста тұрады негізінде. Өйткені біз полуфабрикатты дүкендерге өткізсек, тәттілерді витринамыздан бөлек кафе-ресторандарға өткіземіз, ал нан өнімдерін оны магазиндерге өткіземіз, и одан бөлек тойхананың дәмдері бар, оны тойханаларға өткіземіз, барлығына бірдей тапсырыс түсіп жатады. Сол себептен менің командамда қыздар, 30 қыз жамырап не істерін білмей жүрмейді. 5 қыз мына жақта, 5 қыз мына жақта бөлініп-бөлініп қойған. Әркім өзінің жұмысын жасайды, әркімнің өзінің тапсырмасы бар, өзінің тапсырысы бар. Сол бойынша әрқайсының өзінің старший қыздары бар, отчетын өткізетін, солай бөлінген. Дұрыс, мына командада жұмыс істеп жатқан жаңа 30-дан астам қыздарыңыз бар деп айтсыз. Олардың жасы қай жастан қай жасқа дейін? Мектеп бітіруші қыз, ең кішкентай қызымыз біздің мектеп бітірген. Одан бастап қазір ең үлкеніміз 57 жаста. 57 жаста. Әр возрасты қосып, әр жасты қосып бір командаға ұйымдастырғансыз. Ол все-таки жасы үлкен кісілердің жастарға қарағанда бір көзқарасы да бөлек болады ғой. Соған қарамастан бірге тату, сәтті жұмыс істеп жатыр деп айтасыз. Әрі бізде әртүрлі ұлттағылар да жиналған. Қазағымыз да, өзбегіміз де, татарымыз да бар. Бізде бәрі аралас, әртүрлі ұлттан да жиналған. Айтып отырмын ғой, бірінші келген күннен әңгімені мен басын ашып сөйлесем. Сіз жаңадан келдіңіз, сіздің айлығыңыз, көмекшінің айлығы, жасыңыз үлкен болғанмен, сіздің старшыңыз сізден жас болғанмен сіз бағынасыз. Қазірден келісейік деп солай келісіп аламыз. Сөздің басын бастапқыда ашып аламын, ары қарай келіссе қалды менде, келіспесе әркім өз жолымен. Негізі мына кадры решают все дейді ғой. Соған байланысты сіз өзіңіз осы лидерский жаңағы бір курстарға, менеджмент, лидерство, жаңағыдай кадровая политика деген сондай курстарға қатыстыңыз ба? Мен просто қазір байқап тұрмын да, негізгі осы кадр саясатын дұрыс жүргізу бір мекемеде жас болсаңыз да, көп нәрсені, көп жасы сізден жасы үлкен басшыларды білмейтін нәрселерді өзіңіз қазір айтып отырсыз да, соған қарағанда бір сондай курс, семинарларды жақсы өткенсіз. Экономика менеджмент қой мамандығым. Сол мамандық бойынша ма? Әрине, банкте менеджер болып жұмыс жасадық, менеджмент мамандығын бітірдім, сол жерден көп білім алдым деп ойлаймын. Әрине, банк саласы, мен өзімді 18 жыл банк жұмыс істеп бірнеше банктерді басқардым. Ол жерде енді халықаралық тәжірибеден алынып сол система қойылған ғой, жаңа өзіңіз айтып тұрсыз ғой. Әр жаңағы отдел, әр бөлім өзінің жұмысын жасау керек, ар жаққа шашыла бермей. Бірақ олардың үстінен де двойной контроль дейді ғой, бір тексеру болады да, сосын артынан тағы да бір качествосын, несін тексеретін бір адамдар болу керек. Сол сияқты системаны мені соқтан алдым ғой деймін. Дұрыс болыпты. Енді бағана бір бастап кеттік та аяғын бітірген жоқ. Все-таки енді біздің қазіргі жас көрермендерге, жалпы көрермендерге өзіңіз міне жақсы бүгінгі таңда аяққа нық тұрып, бірақ өзінің даму жолында келе жатқан осындай әдемі кәсіпкерсіз, әйел азамат кәсіпкерсіз, барлық қиыншылыққа қарамастан соның барлығына мойынсынбай, ары қарай жылжып дамып бүгін осылай үлгі болатындай, шын мәнінде мен де енді айтарлықтай кәдімгідей мақтанып отырмын осындай біздің қазақтың жас қыздары осы үлкен жетістікке жетіп, ой санасы да түзу, дұрыс жаңағы өзіне дұрыс мақсат қоя алатын алдына сондай жақсы қуанып отырмын, мақтанып отырмын, марқайып отырмын. Енді біздің жастарға қандай өзіңіздің бүгінгі таңда бір ұсынысыңыз болар еді?
өмірде деген кәсіпкерлікке байланысты болып тұр ғой, енді бағдарламамыз осы кәсіпкерлік жолына тұрған кезде бойында қандай қабілеттерді, қандай мінезді өздері дамыту керек? Мен кәсіп бастайын десем, ақшам жоқ деп айтады, немесе мемлекет қолдамай жатыр деп айтады. Кәсіп мемлекет үшін емес, кәсіп басқа біреу үшін емес, кәсіп өзің үшін. Сол себептен ақшасыз не бар, кішкентай дүниеден бір бастап көру керек, тәуекелге бару керек. Және енді бір мақсатты қою керек, тәуекелге бару керек, және соған әрекет ету керек. Сол әрекеттің кезінде кездескен әр бір қиындыққа сынбау керек, мойымау керек, жеңу керек. Мынау неден болды, не үшін болды деп қайғырып отырмау керек. Мынау кедергі шықты ғой, мен осыны қалай жеңем, осыны өтіп кету жолы қандай деп ізденіс үстінде болу керек. Әрдайым жаңағы айналасына, мен кішкене ақша таптым, мен кәсіп бастадым деп жаңағы міндетсінбей, керісінше көтерілген сайын басын ию керек. Басын иіп, ары қарай осы кәсіпті дамыту үшін жұмысын жасай беру керек. Жан жағына мейірімді бола түсу керек. Сол кезде күліп жан жағына қараса адам барлық нәрсе өзін жолын аша бастайды. Сол жан жағына күліп қарап, міні менің кәсібім деп мақтан алатындай дәрежеге жеткенше кішкене әрекетін етіп еңбектену керек. Кедергілерге бой қандай керемет. Өте ризамын. Жақсы. Ал енді осымен біздің де уақытымыз өзі шектеулі, өкінішке орай. Әрине, келесі бағдарламаларға да сізді әлі бір рет емес, бірнеше рет шақырамыз. Мен байқап отырмын, өйткені дамыған сайын сіздермен бірге біздің көрермендер де көріп, соны сіздерден үлгі алып даму керек, өйткені бұл жерде адам баласы тек қана өз үшін өмір сүрмей, айналасындағы орта үшін өмір сүру керек. Айналасындағы әсіресе артынан өсіп келе жатқан жастар үшін соларға әйтеуір бір сабақ болсын, үлгі болсын деп. Сондықтан да сізге көп рахмет. Бүгін осындай өте қызықты, жақсы сұхбат болды. Мына керемет өніміңізге рахмет. Я осындай өзіңіздің ісіңізге береке берсін Алла Тағала. Айналаңыздағы өзіңіздің коллективіңіз, осы ұжымдастарыңыз, ұжымыңыз әрқашанда өзінің жұмысына беріп, сізге сондай адал, халыққа деген адал болсын деп тілеймін. Ал біздің енді құрметті телекөрермендер, әлеуметтік желідегі көрермендер, баршаңызға рахмет. Бүгін осылай уақыттарыңызды бөліп бізбен бірге болғандарыңызға. Әрине, бұдан да ары қарай бір бағдарламадан бір бағдарламаға неше түрлі осы кәсіпкерлердің тағдырын, кәсіпті қалай дөңгелетіп, қалай жүргізген және соның проблемалық мәселелерін және соны қалай тарқап шешкен туралы айта береміз. Сондықтан да бізбен, біздің бағдарламамен әрқашанда бірге болыңыздар. Бизнес уақыты, бизнес жасайтын уақыт келді деген сөз. Келесі кездескенше.